Қарағанды қаласының 19-шы ықшам ауданында таңертең жылу құбыры жарылып, жұртты әуреге салды. Көше көлкіген су. Полиция қызметкерлері жарты сағатқа жолды жауып тастады. Сол маңдағы нөмірі 82-ші мектеп пен 3 бірдей көпқабатты үйдің жертөлесіне де су кірді. Қазір 25 адамнан тұратын 3 бригада апатты қалпына келтіру үшін күш салып жатыр. Жертөледегі суды сорып, қалғанын желдеткіш арқылы құрғатпақ. Әйтеуір қыстың көзі қырауда, жұрт жылусыз қалған жоқ. Мамандар 200-ден астам үй мен 39 нысанды дереу өзге жылу құбырына жалғады. Коммуналдық қызмет өкілдері апатты кешкі сағат 8-9-ға дейін қалпына келтіреміз деп отыр. Айта кету керек, бұл тозығы жеткен құбыр биыл нұрлы жол бағдарламасы бойынша жаңартылуы тиіс. Қазір 3 бригада тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Кешке дейін барлығын қалпына келтіреміз. Ең бастысы ешкім жылусыз, ыстық сусыз қалған жоқ. Ал су басқан үйлерді құрғатамыз. Бүгін таңертең күн 20 градус аяз болды. Ескі құбырлар шыдас бермей жарылған. Жуық арада оны толық ауыстырамыз.